Тағы бірі шұғыл хабар Қарағанды облысынан келді. Жезқазғандағы кен орындарының бірінде апат болып, бір жұмысшы қаза тапты. Төтенше жағдай кеше кешкі сағат 9-ар шамасында болған. Адам өліміне алып келген апатқа байланысты арнайы комиссия құрылып, істер келіп жатыр. Қазақмыс кенішінің басшылығы қаза болған жұмысшының туған туыстарына қайғырып көңіл айтты. Бұл ақпаратты алдағы жаңалықтарымызда толықтыратын боламыз.